Қайырлы таң, құрметті көрермен, тікелей эфирде хабар арнасының жаңалықтары. Сіздермен Сағыныш Әбікей. Бүгін Сирия дағдарысы бойынша Астана процесінің екінші күні. Күні кеше мүдделі тараптар соңғы күні нақты шешімге келуіміз керек деп тарқасқан болатын. Бір үстел басына жиналған Ресей, Түркия, Иран және Сирия үкіметі мен оппозиция күштері бұған дейін белгіленген қауіпсіз аймақтарды одан әрі нығайтып, лаңкестердің ресурстық базасын төмендету бойынша келіссөздер жүргізуде. Сондай-ақ дағдарыстан кейінгі Дамаск пен оппозицияның бір келісімге келу бойынша диалог орнатпақ. Астана процесіне үн қатқандардың қатарында Біріккен Ұлттар ұйымы, АқШ, Иорданияның бақылаушылары да бар. Сириядағы қарулы қақтығысты тоқтатып, лаңкестік идеологияға тосқауыл қою мәселесіндегі жасалған маңызды қадамның бірі Астана процесі. Аймақта бейбітшілік орнатуды місе тұтқан Астана келіссөз алаңында айтылған пікірлер мен бітімгерлік іс-қимыл өз нәтижесін беріп жатқан көріп отырмыз, дейді саясаттанушы Дәурен Бабамұрат. Бұл жерде елбасының рөлін атап өту керек. Себебі егер де оқысының жаңа үлкен мәмілегерлік болмайтын болса, егер оқысының обастағы үлкен жаңды осы істі іске араласу барысындағы тікелей нақты жоспар болмайтын болса, біріншіден Астана процесі осынша ұзаққа созылмас еді, екіншіден ол нәтиже бермес еді. Ал дәл қазір біз енді көпті емес, аз да емес, әйтеуір өз деңгейінде Астана процесінің нәтижелерін көріп отырмыз. Сириядағы дағдарысты реттеу бойынша Астана процесі өз мақсатына жетеді. Ресейлік сарапшылар алғашқы келіссөздер күн бағамдай отырып, осындай пайымға келіп отыр. Жұмыс тобының жоғары деңгейдегі белсенді кеңестері басталып кетті. Қордаланған көптеген мәселелер, оның ішінде қауіпсіз аймақтағы жағдай сөз болды. Бір қуантарлығы сириялық делегациямен ортақ түсіністік бар. Жалпы конструктивті келіссөз болады деп сенемін. Қазақстан Сирия дағдарысын реттеудегі бастамалар арқылы жаһан жұртшылығының назарын өзіне аударды. Астана процесіндегі келіссөздер бейбітшілікке бастайтын жалғыз жол. Қытай қоғамдық ғылымдар академиясы жанындағы бір белдеу, бір жол стратегиясын зерттеу орталығының бас хатшысы Ван Сяоцюань осылай деді. Оның айтуынша 2017-2018 жылдары Біріккен Ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде Қазақстан халықаралық заң талаптарын сақтай отырып, Сирия мәселесін реттеуге зор еңбек сіңірді. Мұны әлемнің көптеген елі мойындайды. Сирия мәселесі өте күрделі. Жағдайдың ушығуына түрлі үлкен күштер әсер етуде. Экстремизм, терроризм және ел билігіндегі тұрақсыздық. Соның кесірінен қарапайым халық зардап шегіп отыр. Ал Қазақстан осы дағдарысты бейбіт түрде шешуге тырысып, Сирия халқының көңіліне үміт отын жақты. Астана процесінің нәтижесінде қақтығыстар едәуір азайып, гуманитарлық жағдай оңалды. Өңір жаңалықтарына келсек, Ақтөбе облысында биыл 5 елді мекен көгілдір отын желісіне қосылады. Облыс орталығынан Шалғайдағы 4 ауылға құбырларды жүргізу жұмыстары аяқталса, тағы біреуі жыл соңына дейін тәмамдалуы тиіс. Өңірде барлық аудан орталықтары көгілдір отынға өткен жылы қол жеткізген болатын. Енді мамандар облыстық бюджет есебінен бөлінген 1 миллиард теңгеге 7 жобаны жүзеге асыруға кіріскен. Бұл бастама Жусалы, Кемпірсай, Аралтөбе сияқты ауылдарды қамтуға кіріскен. Инвестициялық жоба аясында 2020 жылға дейін 300 шақырымға жуық магистральдық құбыр тартылуы тиіс. Разработан 32 проектов по газификации населенных пунктов. Елді мекендерді газдандыруға 32 жоба дайындалып, энергетика министрлігіне жолдан қазір жауабын күтіп отырмыз. Егер министрлік қабылдаса, 19 елді мекенді табиғи газбен қамтамасыз етеміз. Сондай ақ Маңғыстау облысында әдеп кодексін бұзған мемлекеттік қызметкерлерге сөгіс жарияланды. Олар ішімдік ішіп, жатқылық жасап тұрған фотоларын әлеуметтік желілердегі парақшаларына салған. Әдептен озған шенеуніктердің арасында аудан әкімінен бастап төменгі лауазымдағы қызметшілерге дейін бар. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің қызметкерлері шенеуніктердің әлеуметтік желілердегі парақшаларына тексеруді алғаш рет жүргізген. Құзырлы орган құрығына әзірге 9 адам ілігіпті. Алдағы уақытта мұндай мониторинг жүйелі түрде жүргізілетін болады, дейді сала мамандары. Мемлекеттік қызметшілердің қоғамдық орында ішімдікпен бірге спирттік ішімдіктермен или басқа да әдетке жатқылық суреттерін өзінің жеке парақшаларына орналастыруға тыйым салынады. Өйткені бұның алдын алу бағыты мынау еліміздегі жағдайы төмен тұрғындар, адамдардың наразылығы туындауы мүмкін.
Я баленің бәрі ашы судан басталады. Алматыда заңсыз алкогольдік ішімдіктердің көлемін азайту мақсатында жүргізіліп жатқан іс-шара нәтижесінде жыл басынан бері 1 миллион 800 мың шөлмек арақ шарап тәркіленген. Олардың жалпығыны 1 миллиард 400 миллион теңге болады. Бұл туралы қалалық мемлекеттік кірістер департаменті хабарлады. Бір ғана мысал, қаладағы Айнабұлақ ықшам ауданындағы қоймалардың бірінен құны 500 миллион теңге болатын 640 мың шөлмектен астам күмәнді өнім табылған. Қазір аталған факті бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүріп жатыр. Қалай жасалған қазір анықталып жатыр, бірақ дайын алкогольді өнімдер болды. Ол жерде жаңа контроль маркалар, бақылау маркалары ілінген болатын, бірақ олар күмән туғызады бізде. Сондықтан бұл жерде денсаулыққа қандай зардап алып келетінін анықталатын болады. Өзге де тақырыптарға ойыссақ, жуырда қабылданған латын графикасының жаңа нұсқасын үйрену көпшілік үшін аса қиын болмайды. Себебі мұнда халықтың пікірі ескеріліп, соған сәйкес өзгертулер енгізілген. Жамбылдық ұстаздар осылай дейді. Дегенмен қазақ жазуының жаңа стилін қолданысқа енгізу үшін әлі талай тірлік атқарылуы тиіс. Отандық тіл мамандары жаңа әліпбидің емле ережелерін жасап, сөздіктерін құрулары қажет. Ал әзірге әулие аталық педагогтар халыққа латын қаріптерін үйретуді бастамақшы. Ол үшін Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы мемлекеттік университетте онлайн курстар енгізіледі. Болашақта ол курстың жоспарында жалпы латын әліпбиін онлайн үйретуге қатысты электронды оқу құралы да дайындалмақшы. Сол себептен осы электронды оқу құралы арқылы, интернет арқылы жалпы көпшілік латын әліпбиін тезірек ыңғайлы әрі жылдам үйренеді деп ойлаймын. Көкшетау қаласының іргесіндегі Красный Яр кентінің маңында бота мәдениетіне тиесілі бүтін бір қоныс жатыр. Бұл туралы танымал тарихшы археолог Виктор Зайберт мәлімдеп отыр. Ғалымның айтуынша, енді бұл төңіректі толық зерттеу қажет. Бұған дейінгі зерттеулердің өзінде осы маңайдан 1000-ға жуық жәдігер табылған. Тәжірибелі археолог сондай-ақ Красный Ярдан жылқы мен қымыз музейін ашуды да ұсынып отыр. Себебі бота мәдениеті тұсында жылқы ең алғаш қолға үйретілген болатын. Ал ең қызығы, қазіргі Красный Яр елді мекенінде де бие ұстап, қымыз сауатын, сәйгүлік баптап, бәйгеден қалмайтын тұрғындар көптеп кездеседі. Айта кетейік, Виктор Зайберт солтүстік Қазақстанның ежелгі тарихы мен археологиясы бойынша 100-ден астам монография мен ғылыми мақала жазған бірден бір зерттеуші ғалым. Тарихшы Ақмола облысындағы 2000-нан астам археологиялық нысанның негізгі бөлігі ботай мәдениетіне тиесілі дейді. Они жили, занимались коневодством. Бұл қоныстағы адамдар жылқы шаруашылығымен айналысқан, аңшылыққа да жақын болған. Қазба жұмыстарын қаржы бөлінген соң бастаймыз. Жақында Қостанай қаласынан 200 шақырымға шықтық та ботай мәдениетіне тиесілі тағы бір қонысты таптық. Мұнда ежелгі елді мекендер жалпы Қазақстан аумағында көптеп кездесуі мүмкін. Астана ертең көлік және логистика саласындағы инновациялық жаңалықтарды көрсететін халықаралық алаңға айналады. Бас қалада осымен 21-ші рет «Транзит Қазақстан» атты ауқымды көрме ұйымдастырылады. Форумға Ресей, Қытай, Еуропа, ТМД және Балтық елдерінен 100-ден аса компания қатысады. Латвияда бұл көрмеге өзінің ұлттық стендін дайындап жатыр. Бұл ел Еуразия көлік дәліздерінде белсенді ойыншы болғысы келеді. Мемлекет 30-ға жуық кәсіпорынның мүмкіндігін көрсететін ұлттық стендті таныстырады. Олардың ішінде Латвия темір жолы, үш үлкен кемежай, көлік тасымалымен айналысушылармен стиверлік компаниялар да бар. Делегацияны Латвия көлік министрлігінің өкілі Уилдис Риманис басқарады. Нам очень важен этот евразийский. Қытай, Қазақстан, Ресей, Латвия және әрі қарай Еуроодақ сынды еуропалық бағыт бізге өте маңызды. Кезгелген формат бізге жаңа жүк тасымал үшін мүмкіндік береді. Өткен жылы көзіміз жеткендей көрмеге қатысу арқылы серіктес табуға да болады. Ригалық еркін кемежай Қазақстанмен ұзақ уақыттан бері қарым-қатынас орнатқан. Қазақстандық тауарлардың ішінде астық, мақта секілді басқа да өнім түрлері бар. Бірақ біз шығыс-батыс бағытындағы жаңа жібек жолына талпынып келеміз. Астанада Экспо халықаралық көрмесі өткелі ресейлік туристердің Қазақстанға қызығушылығы артты. Солтүстіктегі көршілеріміз күзгі мерекелерді Астанада қарсы алуды әдетке айналдырған. Кейс айттардағы деректерге сүйенсек, баспана брондау бойынша елордамыз ТМД елдері арасында Минск қаласынан кейінгі екінші орында тұр. Қазақстанның ресейдегі сауда өкілеттігі ұйымдастырған конференция Қазақстандағы туризм мәселесі талқыланды. Мәскеуде B2B форматында өткен жиынға туристік индустриядан 120-дан астам маман қатысты.
Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай. Мен сіздермен 12:00-де қайта жүздесетін болам. Арнамыздан алыстамаңыздар.